Баламыз бар ғой. Ей. Ой, жаппай, ештеңе істей алмайды. Ей, жаппайды, ертең өртеп жіберсе, отырасың жұмыссыз. Ой, ештеңе істей алмайды. Уайымдамаңыз, Қаламқас апай, бір проблема болып тұр менде. Қандай? Кешке шейін 5000 теңге табу керек болып отыр. Ана қызымнан ұят болды, осымен төртінші вечерден қалдым ғой. Осының қызы ақ вечерге тоймайды екен, вечерде туылған ба деймін ғой. Ей, жарайды, құдай жеткізер. Мә, мынау менің бүгінгіге тапқан 1500 теңгем. Алмаймын, қойшы. Осын сен ал. Ала ғой, ал. Мен бір екі шай сатсам, Өзіңіздің жетеді. еңбегіңіз ғой, не аламын мен? Жоға, шай сатамын мен. Ә, Ал, берші, әкел маған, неме майысып тұрсың? Е, жоға, маған беріп жатыр ғой. Алсайшы енді. Ала ғой, ал. Аламын. Қойшы. Ал, жә. Рахмет. Ә, Қаламқас, қойсаң сен, мынау не, мынау істеп тұрған, а? Жастар жаман үйретесің ғой, өзің жағдайыңды ойламайсың ба? Ой, жарайды енді, керек болып тұр екен, құдай жеткізер енді. Құдай жеткізеді, құдай жеткізеді. Сен де ұялмайсың, а? Ей, дабдардай жігітсің, аяқ қолың, аяқ қолың балғадай, тепсең темір үзетін жігітсің ғой. Не болды саған сонша? 500 теңгесін бере тұр, мен саған беремін кейін. Ойбай.